Я, жеке өмір демекші Нұржан Керменбаев, Арнаудың экс-әншісі Жанар Хамитовамен өткізген ерекше сәттерін еске алды. Кезінде көңіл жарастырған бұл жұптың қазіргі қарым-қатынасы қалай? Сәлден кейін серікқазы Аязбаев айтады. Жанар Хамитова сахнадан кеткен соң, оны көпшіліктің ұмыта бастаған анық. Танымалдылықты тырнақтап жинаған джокейсістік жігіттер де көрерменінен айрылып қалудан жүрексінеді. Сондықтан темірді қызған шағында соғып, соңғы кезде трендке айналған зың-зың әнінің толық нұсқасын ұсынды. Дың-дың трекке таспыланған бейне баян тәулікке де жетпейтін уақытта 300 мыңдай қаралым жинап үлгерді. Желіге жүктілген 17 сағат көлемінде джокасистік жігіттердің бейне баяны YouTube хостингінде трендтегі видеолар қатарына қосылып үлгерді. Хайп-трекке көрерменнің берген бағасы да оң. 2000-ға жуық комментарий арасынан бірде бір жағымсыз пікірді кезіктірмесіңіз анық. Әзіл репке көптің қызығушылығын бәсеңдетіп алма олардың басты мақсаты. Сондықтан да қосымша шумақтармен әрлеп, арнайы бит жазып, вайнерлер туындының толық нұсқасын жасап шықты. Жастар арасында кең тараған жаргон тіркестер тректің атағын асыра түседі деп үміттенеді. Халыққа тараған қандай сөздері бар? Мен айтып тұрдым, жандос маған көмектесті, шумақтарды ұйқастырып кішкене. Қазақстанда сөйтпе ешкім жасамайды күлкілі рэп. Жетпей жатыр сондай кішкене. Сосын біз ол жасап көрдік енді. Че там, қайдан боласың? Шымкент. Шымкенттің қыздары зың-зың-зың-зың. Танымалдылықтарын одан әрі асқақтата түскен туындыға жігіттер еш шығын жұмсамаған. Нөл теңге? Барлығы өзіміздікі камера, оның алдында вайн сүріп жүрген камераны қолдандық. Режиссер өзіміз болдық, оператор өзіміз болдық, актер өзіміз болдық. Бір күннің ішінде түсірдік. Біз түсінеміз, ол біздің тәжірибеміздің нәтижесі ғой. Біз 3 жыл болды видеомен айналысқанға. Сондықтан кішкене күнделікті жасайдықтыңды. Енді джокасис өкілдері бұл тректің авторымын деген Болат Нұромовпен кездесуді көздейді. Зың рэп үшін алғыстарын білдіріп, орайы келсе әрі қарай жаңа туындыларды бірге жасасақ деген ниеттері бар.